Мать Армана Джумагильдиева, известного по прозвищу Дикий Арман, попросила прощения у кыргызского народа. 70-летняя Роза Хамзакыза извинилась за своего сына, которого, по словам женщины, все знают как Дикого Армана. Она добавила, что, возможно, ее сын неправильно выразился, заявив, что кыргызстанцы принимали участие в январских беспорядках и мародерстве в Алматы. По словам женщины, она очень любит кыргызский народ за мужество и патриотизм. Мама Дикого Армана отметила, что ее невестка Айколь Алекжанова, которая недавно подарила ей первого внука, из Кыргызстана. Женщина пояснила, что хотела бы, чтобы видеообращение записал сам Арман, но в изолятор, где он сейчас находится, нельзя вносить аудио и видеотехнику. Ассалому алейкум, кыргыз эли. Сіздердің алдыңызда үлкен басымен келіп, мен 70-дегі зейнеткермін, Жумагильдиева Роза Хамзақызы. Жумагильдиев Арман Бақытұлының анасымын, оны декерман деп танисыздар ғой. Ал сіздерден жаңа ол талай рет кешірім сұрар еді, қазір енді осындай жағдайда отырған екен, соның атынан, өзімнің атынан сіздерден кешірім сұраймын. Ол бір жерде дұрыс сөйлемеген шығар, дұрыс түсінбеді. Екі ортада жаңағы ұлттық араздық болып кетті ма, білмеймін, жүрегім ауырды. Ол шын мәнінде мен ондай ойы жоқ еді оның. Ол шын мәнінде өте жақсы көреді қырғыз елін, әрқашанда мақтан тұтады. Қандай байыбой, қандай патриот, керемет халық қой деп әрқашанда. Сол енді алланың бұйрығы шығар. Сол қырғыздың қызын алып, сол құда-құдағи болып отырмыз. Қырғыздың қызы, иншалла, Айколь Алекжан қызы маған тұңғыш немеремді туып беріп отыр. Біз бақытты өмір сүріп отыр едік. Сол енді соны көруге келген еді ғой, осындай жағдайға душар болады деп кім білді. Мен сіздерден кешірім сұраймын тағы да. Қате, біз өте жақынбыз, құда-құдағимыз. Құдағи 1000 жылдық дейді, күйеу бала 100 жылдық дейді. Пайғамбар күйеу баласын сыйлаған, сондықтан да сыйлап, өзі қабылдап, кешіріп, Алла тағала жақсы қатынаста болайық. Сізден өтініш сіздерден. На этом у нас все. Подпишись на наши новости, самые интересные видео, а также сотни комментариев казахстанцев в твоей ленте.